әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Нартай Сауданбекұлы, актер. Менің әке-шешем негізінде қарапайым шаруа, бірақ енді ауылдың тілімен активтің баласы деген атым болды. Өйткені әкем ауылда колхоз председателінен кейін екінші адам болды, енді бас экономист деген. Шешем көп жылдан бері жаңағы балабақшаның меңгерушісі болды. Балабақшаның меңгерушілігінен кейін орта мектептің директоры болды. Алғы лауазымда болды. Кейін мынау 91-ші жылы кеңестер қайтып келмей-ақ тоғысын кеңес одағы құлағаннан кейін көп адамдар жұмыссыз қалды. Солардың ішінде менің әкем де мысалға қанша мықты маман болып тұрса да, колхоз тарағаннан кейін жұмыссыз қалды. Ал шешем сол өзінің директорлығында қалып қоя берді. Мен негізінде әжеме жақын болып өскен адаммын. Қасында менің жаңағы өзінің балапандарын қорғаған мекиен тауықтай қасымнан шықпайтын. Ешкім маған қақпайтын, бетімнен қаққан емес. Содан кейін жаңағы пайғамбарымыздың айтқан сөзі бар ғой. Ең бірінші жасысаң жақсылықты шешеңе демекші. Біз сол тумысымыздан шешемізге жақын болдық. Өйткені ол табиғаттың заңдылығы шығар ма деп ойлаймын. Өйткені ол бала шешеге, қыз бала әкеге жақын болады ғой. Әкемізді әкемізден алыс болдық деп те айта алмаймын, бірақ әкемізден енді шынын айту керек қорықтық. Осы жерде бір мойындай кетейін, ол кісі осы саналы ғұмырымда бір саусақ ұшы тимепті маған. Не кішкентай кезін тұрмаған, не өсіп неше түрлі дүние бәлені бүлдіріп жатқан кезде де қатты ашуланғаны бар. Бір ол кезде Нарынқолда кәдімгі көпшілік тұратын екі қабатты үйдің подъездіне біз әлгі түтіндеткіш салып кеткенбіз. Бүкіл подъезд, бүкіл жаңағы көршілеріміз түтіннің астында қалып, сол кезде менің бүлдіргенімді әкем біліп тек деп бүйтіп қолын бір көтерген есімде, сол әлі күнге дейін есімде. Мына қолының өзі енді менің басымнан екеу шығатын кез енді өсті де болды. Ұрмай соқпай, неге қорыққанымызды менің балаларым менен қорқады деп айта алмаймын. Мен келе жатқан кезде осы бәлкім сыйлайтын шығар, бірақ қорқыныш жоқ. Ал жаңағы не деген қасиет деймін де, бір саусақ ұшы тимей қорқып жүргеніміз. Біздің ауылымыздың сыртында, Нарынқолдың сыртында Байынқол деген бір асаулау өзен бар. Сол Байынқолдан ерінбеген адам көпірден өтеді, ерінген адам суды кешіп өтеді. Біз сол бір күні отбасымызбен, тағы да біреулер бар шығар қасымызда, көкке шықтық. Сол көкке шыққанда ауылдың сыртына шығып, жаңағы Байынқолдан ары қарай кешіп өтіп, жаңағы кешіп өте алмайтындар көпір арқылы кетті. Ол көпір арқылы кету бір жарым шақырымдай жер. Әкем бастап кетті. Әкемнің артынан мен енді қайдан білейін оның ағысы қатты екенін. Өзімше мен де өтем дедім, ана жақпен өт деп айтты әкем, бірақ сол Құдай біледі әкеме сенген болуым керек. Бала болсам да бәрін біліп тұрмын, сәл жоғары жақтан бастадым. Егер ағып бара жатсам әкем ұстап қалсын деген ой болса керек. Сол кішкене жүрдім. Ана судың астындағы тастар өте тайғақ қой, білесіздер. Сол бір жерде аяғым тайды да кетті. Алды да кетті ана аса өзім. Сол кезде тура әкемнің аяғына апарды, аяғынан тас кенедей жабысып алды. Мен сол сәтте жаңағы көз алдыңнан бүкіл қанша бір 5-6 жас бекен, 7 жас бекен, сол 7 жасқа дейінгі өмірім көз алдымнан өтті ғой. Сол аяғынан тас кенедей жабысып алып ары қарай өткенім есімде. Сол кезде мен ойлаған, мынандай аяғы бар менің әкем, не деген мақты. Анау маған бір, қазір тілмен айтқанда бір бетондай елестеді ғой. Тақ еткізіп бір нақты тұғырға келіп, тас қып құшақтап ап, әкемнің мені қорғай алатынын, әкемнің маған үлкен асқар тау екенін, әкем мені
ол байын қол емес. Буруқанға неше түрлі дол өзенінен алып шығалатынына сол кезде көзім анық жетті. Әкем мені еркелеткен емес. Жаңағы кемпірдің баласы деп қарағаннан кейін бекен осы маңдайымнан сүйген емес. Ес білгелі. Және балам деген емес. Бір әкемді біраз көрмей қалып, ол бір ай Алматыға кетті ме екен өзінің шаруасымен жаңағы іс сапармен. Келген кезде мен жүгіріп барып алдынан шығып, ол кісі көтеріп алып бір бетімнен искеді ме екен, сүйді ме екен, сол әлі есімде. Бірақ рет болған. Сол не деген махаббат дейміз да, біз қазір мейірленіп, күнде бетінен балаларымыздың шөпілдетіп, барымызды беріп жатамыз, бірақ дәл анандай махаббат болмайды деп ойлаймын. Бәлкім менің балаларым кейін осындай бір бағдарламада сұхбат беріп отырып, біздің махаббатымыз бөлек, ерекше болды деп айтар ма екен. Бір күні мынандай қызық болды, әлі есімде. Мектепке барып, сен сабақты кішкене географиядан жақсы оқисың ғой, маған Бегарыс деген досың екеуің олимпиадаға қатысасың деп біздің мұғалім босатып жіберді. Дайындалыңдар. Бір аптадан кейін Нарынқолда олимпиада өтеді деп. Содан үйге келіп кітаптың бетін ашып, екеуміз қарап отырсақ, әкем келді. Өмір кітап бетін ашпаушы едіңдер, не кітап көңілік бағасыңдар. Жақында олимпиада дедік. Неменеден? Жағрапиядан. Ой, бұрмай, екі жағрапияның мәстерге қапты ғой. Ал онда мен сендерге бір сұрақ қояйын. Мен қателеспесем ол кезде жеті оқимын. Жеті оқысам керек, жеті ме екен, сегіз ме екен. Мен сендерге жетінші, сегізінші кластың материалынан сұрақ бермей ақ қояйын. Мына алғашқы жағрапиялық сұрақтарды қояйын, соған жауап берсеңдер, олимпиадаға барасыңдар, жауап бермесеңдер. Болды. Ал қойыңыз дедік екеуміз. Жер көлемін айтшы деді. Енді мен әлі күнге дейін міне қазір кім көрінгеннен сұрасаңыз жер көлемін білмейді. Ал мен сол әкемнің сол сұрағаннан кейін, әкем жауап бергеннен кейін миымда таңба болып басылып қалды. Білмейміз. Анау бірдеңе дейді қасымдағы Бегарыс, мен бірдеңе дейін. Мен інім бар өзімнен 5 жас кіші. Соған ана жерден өзінің кітабыңды алып келші деді ана бастауыш географияны. Алып келді, әлі ашқан жоқ. 510 миллион километр квадрат деді. Бегарыс екеміз бір-бірімізге қараймыз. Мә кітап деді, ашып қарадық шынымен сондай. Жарайды, өйтіп бастарыңды қатырмайын. Ең оңай сұрақтарға көшейін. Ең ұзын өзен, ең биік шың, ең терең ойпат, ең биікте орналасқан көл. Осындай бір жеңіл-желпі сұрақтарды қойды, біреуіне жауап бере алмаймыз. Сосын күлді, мына түрлеріңмен қайтып, жағрапиядан олимпиадаға барып жартам дейсіңдер. Содан кейін мен олимпиадаға бара алмай қалдым айтпақшы. Мен бармадым. Намыстандым ба екен, ұялдым ба екен. Ана қасымдағы Бегарыс барып келді, ал мен қалып қойдым. Ол кісі көп білетін. Әкемді мен түсімде қуанттым. Әкем қайтқаннан кейін біраз уақыт өткеннен кейін бір күні түсімде екеуміз бірдеңе салып жатыр екенбіз, үй тұрғызып жатыр екенбіз. Ол үй ме екен, жоқ, мазар ма екен білмеймін, бірақ кірпіш қалап жатырмыз. Сол кірпішті қалап жатып, мен әкемнің маған бұрылып қарағанын көрдім. Ол кісі сондай риза болып тұрды маған. Өмірде оны сезбейсің ғой, ал түсіңде сезесің ғой. Сондай риза болып тұрды, мен де сол бір ризашылықпен ояндым. Одан кейін мен әкем түсімде көрмейтін болдым. Бәлкім дәл сол жылдары мен намаз бастағам. Мынау 40-қа жақындаған сайын енді алдартыңды ойлайсың ғой, сол намазды бастаған кезім сол кез болды. Күндіз түні 5 уақыт намазым әкемнің атын қосып, дұға жасап, әкемнің атынан шама келгенше садақа беруге тырысып жүрдім. Ал шешемді, негізінде шешенің әрбір қуанышы баланың амандығы ғой. Біздің аман есен жүргеніміздің өзі әр баласының шешеміз үшін қуаныш. Аналар көрсетпейді қуанышын. Аналар біздің әрбір ісімізге қуанады. Әрбір болмашы бір дүниелерімізге ренжіп қалуы мүмкін. Бірақ реніштері жаңағы шай орамал кеткенше. Осы жақын арада бір мүмкіндік болып, анамды Умраға апарып келдім. Сол кезде
мен жаңағы байсалды көп нәрсеге таңғала бермейтін адамның тіпті Мәдина қаласында да сыр білдірмей жақсы сабырмен ұстап жүрген ана қағбаны көрген көзді қағбаға жүгіріп сол кезде бұрылып менің маңдайымнан сүйіп рахмет айтты. Бұл енді мойнымдағы ешқандай бір парызсыз өтелік деп айта алмаймын, бірақ жаңағы анамның бір сондай қуанып риза болғанын көрдім. Әйтпесе енді басқа кездер шама келгенше күнделікті қуантуға тырысамыз. Олардікі не? Жаңағы телефонда 1000 бірлік салып жіберсек те қуаныш қой. Аналарымызды көп қуантуымыз керек. Біз бала тәрбиелеп жатырмыз деп көкірегімізді кереміз ғой. Біз бала тәрбиелей алмайды екенбіз. Біз тіпті өзіміз әлі тәрбиеленбеген екенбіз. Менің әкем маған сен осындай бол, сен мынандай бол деп ешқашан айтқан емес. Мен қазіргі жеткен жетістігімнің қандай да бір титтей бір жақсылықтарым болса, осының барлығы бірінші Алладан, екінші әкем мен анамнан. Ал менің бүкіл кемкетіктерімнің барлығы өзімнен. Мен әкеме қарап, мен кітап көп оқиым қазір. Әкем маған кітап оқы деген емес. Әкем бір рет қана айтты, жаңағы көп бір 3-4 мыңға жуық кітабы бар ұлы. Сол жаңағы кітабының алдына қарап тұрым ғой, не оқырымды білмеймін. Сол кезде сен мынаны оқып көрші деп, Эрнест Сеттон Томпсон деген бір жазушы бар, кілең жануарлар туралы жазатын, соның кітабын берді. Ананы мен бір аптаның ішінде бітірдім, үлкен кітап. Содан кейін тағы не оқиын деп барғам. Мен әкемді қолы бос кезде, жаңағы түстікке келген кезде кешке мынау диванға жастықты биік қойып, қолына кітап, басында 2-3 кітап жастанып жататын көріп өстім. Сол күйінде есімде қалды. Мен содан бері кітапқа жақын. Әке балаға үлгі. Әке қандай болса, бала міндетті түрде соны қайталайды. Сондықтан сенің жаңағы қазіргі замандастарымның баласына сен темек тартпасаңшы деп өзі темек тартып отырып ақыл айтса. Болмаса өзі көлікте келе жатып, қасындағы жаңағы жүргізушілермен ұрысып келе жатып, балам сен сабырлы бол десе, ол тәрбие ме? Сондықтан меніңше адам ең бірінші өзін тәрбиелеп алып, өзі дұрыс жүрсе, балаға берген тәрбиесі сол екен. Ал аналардың жөні бөлек. Аналар әрдайым айтуға құқықты, құқылы. Жаңағы енесі тепкен құлынның еті ауырмайды дейді ғой. Осы анамыздан қаншама таяқ жедік, қаншама жаңағы сөздер естідік. Солардың барлығын қазір пайымдап қарасам, біздің ұрысымыз бен біздің ұрысымыз бен олардың ұрысы бөлек секілді. Біз өзіміздің ашуымызды шығарсақ, олардікі бір бағыт беру секілді. Атана біздің жәннетіміздің кілті. Атананы бар кезінде құрметтеу керек екен, сыйлау керек екен. Осы ретте менің айтарым, қаншама қатқыл-қатқыл әкелер, қаншама дария көңіл аналар өтті, өтіп те жатыр. Қазақтың ата-анасы аман болсын. Қазақ жетім қалмасыншы. Досқан ағамыздың жол жақсыныптың Біржан сал киносында Біржанның соңында бір монологы бар. Қазақ жетім қапты ғой қазақ деп. Сол қатты әсер етті маған. Ұлт жетім қалмау үшін ұлттың әрбір бөлшегі, әрбір азаматтың ата-анасы аман болсын. Сонда қазақ жетім болмайды, жарым көңіл болмайды.